Алтын сыныбының сұлу қыздары. Саламатсыздар. Жарайсыздар, отырыңдар. Біз бүгінгі тақырыбымыз тоқыма бізбен әртүрлі бұйымдарды тоқу, мойын орағыш, үшкіл орамал, телефонға арналған қап және тағы басқалар бұйымды дайындау. Үй тапсырмасына оралай, қайталай. Осы сандарға қарап шыңға шығу. Үй тапсырмасына кезекпен жауап береміз. Бірінші сұрағымыз, тоқыма біздің қандай түрлерін білесіздер? Жауап бере ғой. Жауап бер. Материалына қарай болат, сүйек, алюминий, пластмасса, ағаш, бамбук және тағы басқа. Жарайсың, Каусар. Келесі сұрағымыз, екінші сұрағымыз, тоқыма бізбен тоқуда қандай шалмалар қолданылады? Тоқыма бізбен тоқуда ұн және тері шалмалары қолданылады. Жарайсың, Гүлжан, отыра ғой. Жұлдыз тобының қыздары жауап беріп жатыр. Каусар тобының қыздары жауап береміз. Үшінші сұрағымыз, тоқыма бізде қандай болады? Олардың қандай ерекшелігі бар? Үй тапсырмасына оралайды, қайталайды. Қай топтың жауап береді? Жұлдыз жауап бере ғой. Тоқыма бізде қысқа ұзын пластмасты түрде болады. Жарайсың, Гүлмай. Төртінші сұрағымыз, тоқыма біз тоқылатын жіптен қанша есе үлкен болу керек? 1,5-2 есе үлкен болу керек. Жарайсың. Бүгінгі бағдарламаға негізделген оқу мақсаты шығармашылық жұмыстар мен бұйымдар жасау барысында қазақ ұлттық мәдениет элементтерін пайдалану, қауіпсіздік ережесін қадағалап жұмыс жасаймыз. Сабағымыздағы бағдарламаға негізделген оқу мақсаттары шығармашылық жұмыстар мен бұйымдар жасау барысында қазақ ұлттық мәдениет элементтерін пайдалану, техника қауіпсіздігін қадағалап, оның маңыздылығын сезіне және демонстрациялай отырып материалдар мен құралдар қолдану. Сабағымыздың мақсаты әртүрлі бұйымдардың қасиеттері жайлы білімін және тәжірибелік жұмыс істеу дағдыларын көрсетеді. Техникалық көркемдік материалды қолданады және тоқу әдісін үйренеді. Техника қауіпсіздігін ескереді, оның маңыздылығын сезініп материалды қолдана отырып жұмыс жасайды. Демек, бізбен тоқығанда сақталатын қауіпсіздік ережелері айтамыз. Айта ғой. Алтайы киім ілмек біздің және қайшының сатын сақтап алу керек. Жарайсың. Көркем тобының қыздары жауап берді. Амина, жарайсың. Екінші сұраққа жауап береміз жұмыс кезінде. Нұрила, айта ғой. Жұмыс орны жақсы жабдықталған болу керек. Тоқу кезінде әрқайсысы бар орындықтарға басты сәл иіп отыру қажет. Ілмек біздің ұшы қауіпсіз шектелген болу керек. Жіпті және ілмек бізді ауызға салуға болмайды. Жарайсың, отыра ғой. Жұмыстың соңында кім айтады? Каусар айта ғой. Тоқуды бастағанда және аяқтағанда қолды жуу керек. Барлық құрал жабдықтарды жәшігіне жинап салу керек. Ілмек бізді қарауымен алып жүру керек. Жарайсың, отыра ғой. Жұлдыз тобының қыздары жауап берді. Жарайсыңдар. Енді балалар біздің ата-бабаларымыздың ерте заманда басты кәсібі не болған? Кім жауап берді? Жауап бере ғой. Мал шаруашылығы және қолөнер шаруашылығы. Тоқу өнері қазақ халқының ежелден келе жатқан қолөнер саласының бірі. Бұл тамаша өнер қазіргі заманда жалғасын тауып, көш халықтардың өнер шығармашылықтарымен толысып дамып, әсемдігімен, көркемдігімен көз тартып, эстетикалық талғамда өркендей бермек. Тоқу өнері қазақ халқының ежелден келе жатқан ең алғашқы киімі мен үй жабдығының негізі болған. Тоқымамен айналысқанда адам жеке басына аса қажетті нәрсені жасау үшін тоқымайды. Мысалға, тоқығанда сендер өздерің түстің үйлесімділігін ажырата білесіңдер, бір-біріне сәйкестендіріп түс таңдай білесіңдер. Сонымен қатар осы тоқу үстінде түрлі түсті бояулар әлемінің үйлесімділігін, алуан түрлі сән үлгілерін таңдап, тоқу әдістерін меңгеруді талғаммен, шеберлікпен, ой өрісті білдіреді. Таңдаған кезде, мысалға, тоқитын бұйымдарында иірім жіпті және шалма бізді дұрыс таңдаулары керек. Ол өте маңызды жауапты іс. Шалмалардың түрлері жауап бере ғой. Үпілден шалу. Тізбек бірнеше үпілден шалудан жасалады. Тізбектер алғашқы қатар
өткізіп алады. Тек белгісі бос жіп қосылған шалу бағананың биіктігін көтеру үшін оны бір немесе бірнеше бос жіппен қосып тоқу керек. Тоқу түрлері әдістері оң және теріс шалулар. Оларды екі түрлі тәсілмен тоқуға болады. Бірінші тәсілі оң шалу екі жіп арқылы тоқылады. Оң қолдағы бізбен сол қолдағы бізді тоқу түрінің ең оңай әдісі оң және теріс шалу. Ең бірінші үйренген алдыңғы сабақтарда осы әдіс еді, білесіңдер, міне. Мына біздің қазір тоқып атқанымыз оң жағынан тоқылып жатыр. Теріс жағынан тоққан кезде біз жіпті былай өзімізге қарай аламыз да, міне, ішкі жағынан кіргіземіз. Көрдіңдер ме? Орап шығарамыз. Мұқият болуымыз керек. Жіпті ұстап, тартып тұрып шығарамыз. Ең оңай тоқу жолы осы. Оң және теріс. Бұрама және шырмаулы шалулар. Бұл жерде бірінші бұрама шалулар бір немесе бірнеше шалуды қосымша бірге өткізіп алып, суретіне сәйкес тоқыманың алдыңғы және артқы жағына қалдырады. Бұдан кейінгі шалуды немесе бірінші шалуларды тоқып алған соң қосымша біздердегі шалулар тоқиды. Шырмаулы шалулар оң қолдағы біздің бойындағы 3 және 4 шалулар арасы немесе сол қатардағы шалуға, яғни одан бірнеше қатар төмендікке өткізіп, тоқылатын жіптен ұзын шалу іліп шығарады. Міне, қарап тұрыңдар, мен сендерге қалай тоқитын көрсетемін. Бір жіпті іліп аламыз, одан өтеміз астынан, іліп жіпті шығарды. Ол жіпті екі жіптің арасынан өткіземіз, міне. Және мына екі жіптің арасынан өткіземіз. Келесі қатарда тоқығанда келесісін орап аласыңдар өздеріне қарай. Өткізіп, жіпті шығарып, екі жіпті қосып аламыз шалып. Одан кейінгі екі жіпті де тоқып шығарамыз. Түрлері бұрама шалулар, шырмаулы шалулар, созылған немесе тоқымай алынған шалулар. Мына жерде тоқыма әліппесі қалай тоқитындарын, қалай іліп алу керек екені бәрі жазылған. Кітаптарда, оқулықта бәрі бар. Мына жерде шалулардың түрлерімен танысқан. Ал енді өзіміз тоқып үйренейік. Бұл жерде үлгісін дайындап аласыңдар, сызып қағаз бетіне түсіріп. Одан кейін бар, осы есеп бойынша тоқып шығарасыңдар. Бұл шайнектің астына қоятын тіреуіші. Мына тіреуішіміз тоқылған дайын. Енді көріп тұрсыңдар, тіреуіш шайнектің астына қоятын. Алдарында тұрып тоқығандар. Міне. Бұл тоқуды алдыңғы сабақта тоқып үйрендіңдер. Бәрін білесіңдер. Бұл үлкейген сайын біз бір жіп қосып отыруымыз керек. Өйткені көлемі үлкейіп жатыр. Сондықтан бір жіп қосып отырып тоқисыңдар. Үшкіл орамалдың тоқу схемасын қана қыздар кім айтады? Айта ғой. Он, теріс. Қыздар, көркем тобының, жұлдыз тобының қыздары, бүгінгі сабақ әдісімен қызықты болды ма сендерге, қиын болды ма, құнды болды ма, соны өз әсерлерін жазып, тақтадағы талға іліңдер, стикерге қандай әсер алғандарыңды. Талға ілін. Бүгінгі сабағымызды осымен қорытындылайық. Бүгінгі сабақта әртүрлі бұйымдарды ілмекпізбен тоқуды үйрендіңіздер. Қазіргі кезде тоқыма сәнге айналған әлемде кез келген адамның қызығушылығын арттыратын қолөнер туындысы болып саналады. Сонымен қатар көпшілік адамның хоббиіне да айналып жатыр. Көркем тобының қыздары, жұлдыз тобының қыздары, бүгінгі сабақ сіздерге жақсы әсер қалдырды деген сенімдеміз. Осымен сабағымыз аяқталды. Бүгінгі қош сау болыңыздар.